Мектептегі буллинг, зорлық, зомбылық, одан қалды интернет іздеп, дала кезген ұстаздар. Осы сияқты білім беру саласындағы қордаланған мәселені бүгін президенттің өзі де көтерді. Қасым Жомарт Тоқаев республикалық педагогтер съезіне қатысып, ұстаздар күнімен құттықтады. Білім саласына қатысты тиісті органдарға бірқатар өзекті тапсырмалар берді. Бұл жайында әріптесім Гүлнұр Мұратқызы баяндайды. Президент айрықша тоқталған өзекті мәселенің бірі мектептегі орын тапшылығы. Елімізде жыл сайын 400 мыңнан астам бала дүниеге келеді. Демографиялық өсім білім беру жүйесіне айтарлықтай салмақ түсірген. Орын тапшылығын шешу үшін жемқорлардың заңсыз тапқан табысы да жұмсалып жатыр. Бүгінге дейін 13 мектеп салынса, жыл соңына дейін тағы 33-і бой көтермек. 2 жылдың ішінде барлық аймақта, соның ішінде ауылдық жерлерде жүздеген білім ордасы салынады. Соның арқасында 3 ауысыммен оқытудан бір жола құтыламыз. Жақында ғана мен еліміздің кәсіпкерлерімен кездесу барысында қайырымдылық ретінде облыстарда, қалаларда мектеп салу керектігі туралы мәселені қозғадым. Бұл азаматтық жауапкершілік деген сөз. Сондықтан біздің кәсіпкерлеріміз осы жұмысқа белсенді түрде кіріседі деп ойлаймын. Соңғы кезде әлеуметті мектеп тапшылығынан бұрын білім ордаларындағы қауіпсіздік алаңдатып тұр. Астана мектептерінің бірінде баспалдақтан құлаған оқушы ауыр жарақат алса, Алматыда бірінші сынып оқушысы зорланғаны туралы хабар жалпақ жұртқа тарады. Бұл жағдай білім ошақтарында қауіпсіздік талаптары толық сақталмайтынын көрсетіп отыр. Әсіресе көп жыл бұрын салынған ескі мектептер талапқа сай емес. Министрлік әкімдіктермен бірлесіп, мектептердің қауіпсіздігін толық тексеру керек. Сондай-ақ жаңа мектептердің жобасын жасағанда бұл мәселе мұқият ескерілуге тиіс. Алайда қауіпсіздік мәселесі тек мұнымен шешілмейтіні анық. Өкінішке қарай оқушылардың бір-біріне әлімжеттік тіпті зорлық көрсету тыйылмай отыр. Мемлекет басшысы мұндай қылмыс жасағандарды заңмен қатаң жазалау үшін президент әкімшілігіне айрықша бақылауға алуды тапсырды. Цифрлық даму министрлігі мен облыс әкімдеріне интернет желісі мүлдем тартылмаған мектептердің бәрін 2027 жылға дейін жылдамдығы жоғары интернетке қосуды тапсырды. Сондай-ақ бүгінде елімізде 5000 ұстаз жетіспейді. Мұғалімдердің 23% ғана жоғары санатқа ие екен. Гүлнұр Мұратқызы, Ғабиден Жоқшев, Атамекен Бизнес.